Әр сала медиаторлары өз қарым қабілетіне қарай жұмыс істеуде. Олар біріккен емес. Осы және өзге де мәселелер заңгерлер арасында өткен дөңгелек үстелде талқыланды. Жиында медиация институтын дамыту жайы сөз болды. Өткен жылы сотта қаралуы тиіс істің 40%-ын бітімгерлерге беріп, тараптар татуласты. Десе де көрсетілетін қызметтің ортақ ережесі жоқ, жұмыс сапасы төмен. Тығырықтан шығу жолында медиаторлардың бірыңғай қауымдастығын құру жөніндегі ұсыныс қолдау тапты. Ол ассоциация не үшін керек? Ассоциация, мысалы, бір медиатор білмеуі мүмкін, екінші медиатордың келісімін, медиациялық келісімін не үшін бұзылғанын, қандай заң талаптарына қайшы келгенін, кімнің мүддесін бұзғанын, осыған қатысты олардың басын біріктіріп, бір ассоциацияға біріктіретін болса, олар сол бағытта өздерінің өзекті мәселелерді бірге талқылап, жұмыстарын бірге біріздендіреді осы бағытта.